Мәслихат депутаты тұрғындармен байланыс жасап тұрады. Оларды мәслихат жұмысы жоспарлардың, аумақтың әлеуметтік экономикалық даму бағдарламаларының орындалуы туралы хабардар етіп отырады. Мәслихат шешімдерінің орындалуын бақылау мен ұйымдастыруға қатысып, қоғамдық пікірді, тұрғындардың сұранысы мен мұқтаждықтарын зерттеп, мәслихатқа ұсыныстар енгізеді. Армысыздар, эфирде мәслихат хабары. Мәслихаттарға арналған біздің депутат республикалық қоғамдық саяси газетінің 2019 жылғы рейтинг қорытындысы бойынша еліміздің мәслихат хатшылары мен депутаттары ішінен үздіктер анықталды. Үздік мәслихат хатшысы медалі 220 мәслихаттың ішінен 6 хатшыға бұйырды. Олар Қостанай облыстық мәслихаты мен Талдықорған Жаңаөзен қалалық мәслихатының, Бурабай, Төлеби, Көксу аудандық мәслихаттарының хатшылары. Сондай-ақ қала және облыстық мәслихат депутаттары арасынан 28 депутат үздік деп танылды. Олардың қатарында Қызылорда облыстық мәслихат депутаты Темірхан Әлімқұлов та бар. Мәслихат депутаты сайлаушылармен, яғни өзі сайланған округтың тұрғындарымен қоғамдық қабылдау өткізіп, оларды толғандырған сауалдарды тыңдап, қаперге алуы тиіс. Осы мақсатта 28-ші Жаңақорған округінен сайланған облыстық мәслихат депутаты Жангелді Ысқақ аудан тұрғындарымен жүздесті. Бұл басқосудың форматы ерекше, мазмұны өзгеше болды. Халық қалаулысы тұрғындарға әлеуметтік мәселелер бойынша кеңес әрі түсіндірме жұмыстарын жүргізу мақсатында жиынға құзырлы мекеме өкілдерін қатыстырды. Облыс орталығынан барған әлеуметтік сала қызметкерлері халықтың көкейіндегі мәселелер бойынша мол ақпарат берді. Мәслихат депутаты өз округының сайлаушыларымен, сондай-ақ өзге де жергілікті өзін-өзі басқару органдарымен және ұйымдармен кездесулер мен жиналыстар өткізуі тиіс. Бұл мәслихат пәрменін арттырып, халықтың депутатқа деген сенімін ұлғайтады. 28-ші Жаңақорған округі бойынша сайланған облыстық мәслихат депутаты Ысқақ Жангелді Ойшылы аудан тұрғындарымен жүздесті. Жиынға қатысқан әлеуметтік сала өкілдері көпшілікті саланың жаңалықтарымен таныстырды. Жүйедегі өзгерістерді түсіндіріп, әлеуметтік бағытта мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдаудың маңызына тоқталды. Халықты көп толғандыратын әрине әлеуметтік қамсыздандыруда төлемдер, отбасының жаңағы жанұясының табысына байланысты аз қамтылған азаматтарға қандай төлемдер, зейнетақы жүйесіне байланысты қандай төлемдер жүргізілетіні бойынша сұрақтар қамтылды. Енді мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру жүйесі бұл жұмыс істейтін азаматтарды қамтитын жүйе, бұл республикамыздың көп деңгейлі әлеуметтік қамсыздандыру жүйесінің бір деңгейі, қосымша деңгейі. Бүгінгі күнге барлық жұмыс істейтін азаматтар үшін жұмыс берушілер өздерінің қарамағандағы қызметкерлердің табысына қарай әлеуметтік аударымдар аударып отыр. Бұл аударымдар осы 2005 жылдың 1 қаңтарынан бастап енгізілген, биылғы жылға оның мөлшері 3.5% құрап отыр. Мемлекет басшысының жолдауында 2020 жылға 1 қаңтардан бастап Қазақстанда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылатыны айтылған. Мемлекет тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемін сақтайды. Оны қаржыландыруға алдағы 3 жыл ішінде 2.8 триллионнан астам теңге бөлінбек. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың жүзеге асырылуы медициналық қызмет көрсетудің сапасы мен қолжетімділігін жақсартады деп күтілуде. Жүйенің тиімділігі мен әлеуметтік топтарға жасалатын көмек түрлері туралы құзырлы сала өкілі нақты түсіндіріп өтті. Ендігі жылдан бастап қолжетімді медициналық қызмет алынатынын және де сақтандыру жүйесінің медициналық пакеті бекітілгенін және де мына тегін медициналық көмектің кепілдендірілген жүйесіндегі медициналық қызмет қалатынын жаңа бөлініп жатқан қаражаттар бойынша хабардар бердік. Және де Қарағанды облысына қазіргі кезде мына пилоттық бағдарлама бойынша Қарағанды облысы жұмыстар жүргізіп жатыр. 2020 жылдан бастап сол қатарға Қызылорда облысында енгізіліп жұмыс жасайды. Керекті медициналық қызметін сақтандыру жүйесі арқылы жаңағы медициналық қызметін алады. Және де қымбат қазіргі қымбат анализдеріміз, қымбат медициналық диагностикалық көмектеріміз қолжетімді негізде халыққа тегін дәрежелі жолдама беру арқылы көрсетілетін болады. Жиыннан соң мәслихат хабарына арнайы сұхбат берген облыстық мәслихат депутаты Жангелді Ойшылы өз сайлау округінде атқарылған жұмыстарға тоқталды. Аққұм елді мекеніне жол салынбаған екен, негізінде қаралмаған да екен кезінде. Сол мәселені көтеріп, кезінде Қырымбек Елеуович өзі келіп, басында сол кісіге айтылып,
үлкен мәселе көтерілгеннен кейін, соның ізін қуа отырып, менде сол жолдың жағы салуына ықпал жасадым. Ол жол салынып болғаннан кейін, қазіргі сол ауылда негізгі үлкен бірінші мәселесі мектеп екен. 100 орындық мектеп бұрын асар түрінде салдырған, сол мектептің құлайын деп тұрған жағдайын көре отырып, мәслихатта соны жаңағы шешіп, негізінде 100 орындық мектептің жобасы жасалып, сол мектеп салынып, іске қосылды. Қосымша ол ауылда тағы да амбулатория жоқ екен. Медициналық амбулатория жоқ екен, сол медициналық амбулаторияның құрылысы салынды. Ел пайдаланып жатыр соны. Сонымен қатар халық қалаулысы сайланған округіне қатысты әлі күнге дейін шешімін таппай өзекті күйінде қалған мәселелерді де атап өтті. Санаторийдің тұсында бір үлкен көпір салынған. Оның салынғанның өзіне де бір 30 жылдай болды. Сол көпір я аяқталмай қалды, я жалғасын таппады. Соған байланысты сол мәселені маған сайлаушыларым көтерді. Мен соны биліктің алдына қойып, осы мәселені қазір жұмыс жасап жатырмыз. Екінші мәселе, осы елді мекенде Бегарыс деген жағы кооператив бар. Ауылдың тұрғындары өздерінің жағы мынау кәсіппен айналсамыз деп сөйтіп, жаңа үлкен жұмыстар жасағысы кеп жасап та жатыр екен. Сол кісілер маған өтінішпен шықты. Негізінде электр желілері жоқ, свет жоқ, далада отыр. Соған бізге жаңағы сол электр желілерді жүргізіп, бізге свет берсе екен деген. Сол светтің мәселесін сол облыстық энергетика басқармасында мәселе көтеріп, шешілді, шешімін тапты, оған қаржы жартылай бөлінді. Сол қаржы игеріліп, қаз құрылысы салынып берсе, бейл соны іске қосып, оның қасында жаңа интернет келіп деген сияқты, телевидение келіп деген сияқты, сонда жаңағы еліктеріне пайдаланады. Ел президенті биылғы жолдауында қоғаммен диалог орнатып, жариялылықты қамтамасыз ету, халықпен байланысты нығайтуды басымдықтар ретінде атап өтті. Мұндай басқосулар көптің көкейіндегісін түйсінуге жол ашпақ дейді аудандық мәслихат депутаттары. Негізі біздің бұл депутатымыз жөнінде айтатын болсақ, біздің бүкіл ауданымыздың барлық саласындағы әлеуметтік бүкіл дүниелеріне белсенділік танытып жүреді. Оның үстіне бүгінгі жиын өте жақсы өтті. Бұл жерде бірнеше әлеуметтік қорлардың, медициналық сақтандыру қорларының, зейнетақы қоры жөнінде үлкен түсініктеме жасады. Бұл мында біздің залда қатысқан зейнет жасына жақындаған азамат пен азаматшаларға, енді қызметке кіріп жатқан біздің жастарымызға, бүкіл олардың өмірі үшін, денсаулығы үшін, болашағы үшін, балалардың өмірі үшін өте жақсы мәселелер талқыланды, қозғалды деп есептеймін. Әлеуметтік сала бөлімдерінің қызметкерлерін жинай келіп, аудан халықтарын, аудандағы аудан әкімдігінің бөлім басшыларының барлығын жинай отырып, үлкен әлеуметтік салаға басымдық бере отырып, үлкен кеңес берілді. Бұл кеңесте бірінші мақсатта зейнетақы қорының қалай жинақтау керектігі жөнінде, ол жөнінде біздің ауданымыздың өзіндегі мамандар сөйлесе, өздерінің ойларын айтып, халыққа түсініктеме берсе, одан кейін медицина саласының қазіргі қалай жинақтау қорында жұмыс жасау керек, сол жөнінде және әлеуметтік сақтандыру қорындағы қалай жұмыс жасау керек, оған қорға қалай жинақтау керек деген сияқты мәселелер қаралып, сол бойынша түсініктемелер берілді. Депутат Мінбері Айдарының бүгінгі қонағы облыстық мәслихат депутаты Шаутай Тілеуберген Құдайбергенұлы. Мәслихаттың студиясына қош келдіңіз аға. Қайырлы күн, баршаңызға. Енді сізді былайғы жұрт, осы Қызылорда облысының халқы білікті депутат ретінде таниды. Мәслихатта өзіңіздің пайымды пікірлеріңізді айтып, ел алдында еселі еңбегіңізбен көрініп жүрген тұлғалардың бірісіз. Осы енді еңбек демекші, сіздің еңбек жолыңыз қай жылдары басталды, қандай саладан бастау алды, осыған тоқталсаңыз алдымен. Менің еңбек жолым негізі көп мекемелерде емес, екі ақ мекемеде жұмыс істегенмін. 1984 жылы жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін Ақтөбе облысында, Ақтөбе мұнайгаз өндірістік бірлестігінде жұмыс істедім. Екі жыл құрылыс шебері болып, одан кейін 1986 жылдан бастап осы Құмкөлдеміз. Құмкөл кенішіне кіру басталған кезде 86 жылының күзінде келгенбіз. Сол қатардағы инженер болып құрылыс бөлімінде жұмыс бастадық. Қазіргі күні құдайға шүкір сол құрылыс департаментінің директоры.
Жалпы өзіңіз сайланған округ жөнінде айтып өтсеңіз, тұрғындарды қандай мәселелер толғандырып келет әлі күнге дейін? Қандай жұмыстар атқарылды, сіздің ықпалыңызбен болсын, енді жергілікті биліктің ынтағы қыласымен сайлаушылардың енді тарапынан қандай қазір өзек мәселелер бар? Негізі депутаттық жұмыстың нәтижелі болу ол жергілікті атқарушы органмен бірлесе жұмыс жасаған кезде ғана. Себебі сол қажетті мәселені шешуге қажетті қаржыны анықтау, оның құжаттарын дайындау, оны ұсыныс беру бюджеттік басқармаға, оның барлығын жергілікті атқарушы орган жасайды. Біздер сол бюджеттік комиссия мақұлдағаннан кейін мәслихатта ол бекітілуге келген кезде біздер сол бағытта жұмыс жасаймыз. Және де егер шешілуі тиісті маңызды мәселелер мысалы назардан тыс қалып қойса, біз енді соларға басым көңіл бөлуін биліктің сол естерін салып ұсыныстар беру арқылы мәселелерді шешуге тырысамыз. Тілеуберген Құдайбергенұлы, жалпы әр адамның хоббиі болады ғой, өзіңіздің сүйікті ұнататын ісіңіз қандай? Қазіргі кезде білмеймін хоббидің екен. Жастау кезімізде жүгірдік, доп қудық, тас көтердік, өлең айттық дегенде, қазір көбінесе қолымыз босса сол баламызға қарап балдардың тәрбиесіне мән бергіміз келеді. Солар тек қана теледидар көретін емес, кітап оқитын болып өссе деп армандаймыз. Өзіміз енді сәл қолымыз босаса бір ақындарымыздың өлеңдерін оқып, енді ақынның бір кереметі өзің жазып отырғандай оқисың ғой жатқан сөзде. Мынау біздің ауылдың азаматы Өмірбек Меңілбек деген азамат көктемде елге келген кезде бір өлең жазып кетіпті. Жаңағыда айтып отырмын ғой, ауылға барған кезде бір шама қынжылатын мәселелер көпті. Сол азамат бір күшті өлең жазып кетті. Соны өзім осыны қағазға түсіріп ауылдың азаматтарының бәріне таратқам. Жаратқан Аллам тірегім, өзіңнен сұрап тілерім, ынтымақ кеткен ауылға бар мекен берер біремің. Қариясы ауылдың қосшысы болып тәуірдің, өзекке ермей сөз термей қос сәкен басын бауырдың. Тәлім айтар үлкен жоқ, жанашыр ойлар ел жайын, жастарың арыз арқалап ауданда жүр ғой әрдайым. Көтерудің орнында мәртебесін ауылдың, жатсыңдар жидіп терідей астында қалған жауын деп Өмірбек Меңілбеков 9 сәуір 2009 жылы жазған екен. Халықтың алдында жүрген тұлға ретінде, депутат ретінде, жалпы азамат ретінде осы қоғамда сізді қандай мәселе алаңдатады? Мәселе көп. Негізгі мәселе мынау отбасындағы ұрпақ тәрбиесі мен маған деді. Мен былтыр желтоқсан айында орталық аппараттан партиядан эссе жазуға берген кезде мен біраз ойланып соң жазып бергенмін. Отбасында ұрпақ тәрбиесі тек қана сөзбен емес, ата анасының балаға өнеге болу арқылы сіңірілу керек деп есептейміз біз. Ұяда не көрсең ұшқанда соны білесің дейді қазақ. Ата көрген оқ жандар, ана көрген тон пішер дейді. Ал біз қазір балдарымызға қандай өнеге көрсетіп жатырмыз отбасында? Енді біз өзіміз дұрысталмасақ біздің балдарымыз қайдан дұрыс болады? Сондықтан ең бірінші мәселе мынау ата ананың өзінің, егер баласына жаны ашитын араз болса, сол баланың болашағына алаңдайтын болса, бірінші баланың тәрбиесін өзінен бастау керек деп есептеймін. Отбасында тәрбиелену, отбасында дұрыс өмір болу керек. Ұрпақ тәрбиесінде мысалға кезінде қазақтың мақалына мән беріп қарайтын болсақ, атадан балаға дейді, әкеден балаға емес, атадан балаға дейді. Ата үйде отырады, ұрпақтың тәрбиесіне сол жауапты әкесі жұмыс жасайды, отбасын асырайды да. Әрбір айтылған нақыл сөздердің астарында үлкен мән бары айқын ғой. Енді ол тек қана мен емес, көптеген азаматтардың бәрі көріп сол бағытта енді ойларын айтып жатыр ғой. Сондықтан ойлаймын біз бұл бағытта да дұрысталатын шығармыз әлі. Пайымды пікір айтып отырғаныңыз өте жөнді, бұл ащы да болса шындық. Енді студиямызға келіп осылай келелі сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Еңбек қашанда ер атандырады, ел алдындағы есел еңбегіңіз жемісті болсын. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында қоғамдық диалог, ашықтық, адамдардың мұң-мұқтажына жедел назар аудару мемлекеттік органдар қызметінің негізгі басымдықтары болып саналатынын атап өтті. Осы ретте мәслихат депутаттары да халықпен кері байланыс орнатуда, тығыз байланыста жұмыс жасауда белсенділік танытып келеді. Хабарымызды осы жерден түйіндейміз. Келесі мәслихатта жүздескенше.